Сәлеметсіздер ме, әріптестер? Бүгін мен сіздерге Canva қосымшасымен жұмыс жасауды үйрететін боламын. Негізінен Canva қосымшасы приложениесі екі түрде жүреді. Біріншісі тегін, ал екіншісі Pro версиясы ақылы. Әрине, тегін нұсқасымен де жұмыс жасай беруге болады. Бірақ та Pro версиясының мүмкіндігі жоғары болғандықтан, мен сіздерге осы версиямен қалай тегін жүктеп алуға болатындығын үйрететін боламын. Canva приложениесімен біз әртүрлі дайын шаблондарды қолдану арқылы презентация, слайд-шоу, бейнероликтер жасауға болады. Олай болса кеттік. Google-дың немесе Яндекс браузердің іздеу жолағына Canva деп жазамыз. Ашылған терезеде canva.com сайтына өтеміз. Міне, бұл жерде екі батырма тұр. Войти, егерде бұрын сіз тіркелген болсаңыз, осы қосымша арқылы кіруге болады. Ал егерде регистрация жасау керек болатын болса, тіркелу керек болатын болса, онда тіркелу батырмасын басатын боламыз. Тіркелу батырмасын басайын. Бұл кезде бізге мынадай терезе ашылады. Google аккаунттың арқылы кіруге болады, Facebook арқылы немесе электронды почта арқылы кіруге болады. Мен Google аккаунт арқылы кіруді таңдайын. Өз Google аккаунтыңызды таңдайсыз. Бірінші аккаунтты таңдайын. Ары қарай жалғастыру батырмасын шертеміз. Бұл терезеде сіз Canva приложениесін не үшін пайдаланатындығыңыз және кім екендігіңіз жөнінде сұрайды. Яғни біз мұғалім батырмасын шертейік. Яғни бірнеше сұрақтарға бұл жерде жауап беруге тура келеді. Орта мектептегі мұғалімді таңдайық. Ары қарай жалғастыру батырмасын шертеміз. Бұл жерде осылай рекламалық терезелер ашылады. Пропустить батырмасын шертетін болсақ, алғашқы бізге жасауға болатын терезе ашылды. Осы терезеде енді қалай Pro версиясын алуға болатындығын көрсетейін. Ол үшін мен сіздерге мына сілтемені осы видеоның соңында қалдыратын боламын. Сол сілтемені арқылы өтесіздер. Осындай терезе ашылады. Ол терезені бізде орыс тіліне аударып алуымызға болады. Мынадай рекламалық баннерлер ашылып жатады. Ең астыңғы жағында астына қарай түсеміз. Так, міне тегін версиясына бізге жүктеп алуға қазір бірнеше секунд тосуға тура келеді. Қазір осы секундтар өткеннен кейін оны жүктеп алуға болатын терезе ашылады. 17 секунд қалды, 16, 15, 5, 4, 3, 2, 1. Так, осы жерде скачать, яғни жүктеп алу батырмасын шертеміз. Осы терезеде get free батырмасын шертеміз. Автоматты түрде бізге Canva терезесінің жаңа терезеге лақтырады. Міне осы жерде Canva приложениесімен оны компьютерге көшіріп алуға бізге ұсыныс жасап жатыр. Егерде браузерді жалғастыру батырмасын шертсек, осы браузерде бізде жалғастыруға мүмкіндік береді. Сонымен сіздер Pro версиясын толық жүктеп, компьютерге жүктеп алдық. Сонымен бүгін біз Canva приложениесін компьютерге Pro версиясын жүктеп алуды үйрендік. Келесі видеода мен сіздерге бұл Canva приложениесімен жұмыс жасауды үйрететін боламын. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруларыңызды сұраймын.